üzerine cennet hap suç var. Bir de oradan gökdelen bildiği var. Nasıl? Ayet kanunlarının hipotansiklamı kansal sunumu Muzavvatlı minumluk cerdayına cennetosun davulunu eseri Rahatımıza filosofya doktor ünlü derecesi olmuş için Ayrıca'dan disertasyon alışmasını oradaydı. Bunun iki eşleri Zaman tekrar mutlu başındaydı. Üzerimiz bilesinde bilesinde şöylesi Bilgiler bunların doktor, profesör, klinikal, bilgiler, medisina Farklarasının din görüşüsü, Rastal. Yunuslav Sokov, Bilgiler bunların doktoru Valdis Mazur Üniversitesi, profesör, Polşa Polşistan Palası Prisustluğu Sırp Göbelüşler, Cemalek Ortum Miratımız Kadirma Enek Kuşadir, Kaytar Galikimiç, ikimiz de kapsın oldu. Диссертация бірінші қорғалып отыр, докторанттың құжаттарымен таныстыру үшін сөз диссертациялық кеңестің қалдың басшысы Сарбаева Динара Аманбековасына беріледі. Құрметті диссертациялық кеңес мүшелері және қатысушылар, докторант Жылгелдиева Асия Айтқанованың диссертациялық кеңесіне Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің білім және ғылым саласындағы бақылау комитетінің талабы бойынша келесі құжаттарды ұсынды. Диссертациялық кеңес төрағасы атауы өтініш, кадр есебі жөніндегі іс парағы, жоғары білімі және жоғары оқу орнынан кейінгі білімі жөніндегі дипломдарының көшірмесі, докторантураның ветеринариялық медицина мамандығы бойынша оқу бағдарламасын игеру туралы транскрипт, ғылыми еңбектерінің тізімімен баспадан оқылмасы, диссертация тақырыбы бойынша 14 жарияланым бар, оның ішінде комитет ұсынған ғылыми басқаларда 5. Біреуі пайдалы модельге патент. Бір әдістемелік ұсыныс. Скопс компаниясының бір қорына енетін халықаралық ғылыми баспаларда біреу. Халықаралық конференция материалдарында 7 жарияланым бар. Тақырыбы мен ғылыми жүйелер бекітілгендігі туралы хаттаманың көшірмесі. Қазақ ұлттық аграрлық университеті ғылыми жұмыстар және халықаралық байланыстар жөніндегі проректор профессор Кудеко Александр Павлович Бекітен клиникалық ветеринариялық медицина кафедрасының кеңейтілген мәжілісінде диссертациялық жұмыстан талқыланғандығы жөніндегі хаттаманың көшірмесі. Отандық және шетелдік ғылыми жетекшілердің пікірлері ұсынылған құжаттар мен алдын ала сараптау материалдары комитеттің ғылым дәрежесін тағайындау ережелеріне сай келеді. Енді докторанттың кадр есебі жөніндегі іс парағын оқуға рұқсат етіңіздер. Жылгелдиева Асия Айтқанова. 17 тамыз 1987 жылы Жамбыл облысы Байзақ ауданы Саркемір ауылында дүниеге келген. Ұлты қазақ, азаматтығы Қазақстан Республикасы, білімі жоғары, оқу орны Қазақ ұлттық аграрлық университетіне 2006 жылы оқуға түсіп, 2011 жылы ветеринарлық дәрігер біліктілігін алып шықты. Аталған университетте 2011-2013 жылы магистратураны тәмамдады және 2016-2019 жылдары ветеринариялық медицина мамандығы бойынша докторантураны аяқтады. Ағылшын тілі сөздік пен орыс тілін еркін меңгерген. Ветеринария ғылымдарының магистрі жалпы 39 еңбегі бар, екеуі өнертабысқа патент және 12 жарияланым диссертациялық тақырып бойынша. Еңбек жолдары 2012-2013 жылдар аралығында Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Есік қаласы ветеринариялық инспекцияның мұғалімі 2013-2016 жылдар аралығында Қазақ ұлттық аграрлық университетінің клиникалық ветеринариялық медицина кафедрасының ассистенті және 2018 жылдан бастап осы уақытқа дейін қайтадан осы аталған кафедрада ассистент лауазымын атқаруда. Мемлекеттік наградалар жоқ, жалпы отбасы жағдайы. Жолдасы Ошиев Қайсар Көшкінбайұлы, қызы Көшкінбай Нұрай Қайсарқызы, қызы Айым Көшкінбай Қайсарқызы және Қайсарқызы Әлия. Рахмет.
Сәлеметсіздерме, құрметті диссертациялық кеңесшілері, және диссертациялық кеңес мүшелері. Сіздердің алдыларыңызда бүгін гепатициалық стафилококкалық қан сарысуының бұзаулардың сәлеметсіздерге құрметті диссертациялық кеңес төрағасы және мүшелері. Сіздердің алдыларыңызда бүгін гепатициалық стафилококкалық қан сарысуының бұзаулардың иммундық жағдайына және өсіп дамуына дамуы атты тақырыбында жазылған диссертациялық жұмысымды қысқаша баяндауға рұқсат етіңіздер. Қазіргі таңда мал басының асықталуы, соның ішінде өнімділік пен өсімділіктің жоғарылату мақсатында еліміздің тұрғындарын сапалы тағамдық өнімдермен қамтамасыз ету ең бір өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Осы тұрғыда көптеген зерттеу жұмыстары жүргізілу үстінде, статистикалық деректерге сүйенетін болса, ауыл шаруашылық жануарлары, соның ішінде төл аурулары біздің шаруашылықтарға өрескел шығын келтіруде. Бұл жөнінде көптеген ізденіс жұмыстары жүргізілу үстінде, дегенмен елеулі нәтижелерге қол жеткізілген жоқ. Заттан асудың бұзылуы арқасында организмде физиологиялық үрдістер нашарлайды, нейроэндокриндік жүйенің қызметі нашарлайды, соның салдарынан көлдердің функционалдық қызметі әртүрлі патологиялық жағдайларға ұшырайды. Қазіргі кезде әлемнің көптеген мемлекеттерінде жануарлардың әртүрлі функционалдық қызметіне тікелей немесе жануарға әсер ететін биологиялық белсенді заттарды жасап шығару ең бір өзекті мәселенің бірі болғандықтан көптеген мән беріп үстінде. Жасанды қуаттандыру әдістерінің тиімді пайдалану ағзаның күш қуатын күшейтіп, зат алмасуын үрдістерін жоғарылатып, жануарлардың терімсіз резистенттілігін сондай ақ өлдің өсіп дамуын айтарлықтай жақсартады. Жоғарыда айтылған мәселелерді ескере отырып, біз зерттеулерімізде бұзаулардың иммундық жағдайын және олардың өсіп дамуының функциясына әсерін, гепатициалық стафилококкалық қан сарысуының әсерін ғылыми теориялық тұрғыдан негіздеу біздің мақсатымыз болып есептелінеді. Осы мақсатқа жету үшін біз келесідей міндеттер қойдық. Яғни бірінші міндетіміз гепатициалық стафилококкалық қан сарысуын алу, оның биологиялық және фармакологиялық қасиетін, типін, оптималды мөлшерін, қауіпсіздігін және тазалығын анықтау. Екінші, әртүрлі жастағы бұзаулардың қанындағы морфологиялық, биохимиялық және иммунологиялық көрсеткіштерінің фондық деңгейін анықтау. Келесі, гепатициалық стафилококкалық қан сарысуының әртүрлі жастағы бұзаулардың қанындағы морфологиялық, биохимиялық, иммунологиялық көрсеткіштерінің динамикасына әсерін зерттеу. Келесі, гепатициалық стафилококкалық қан сарысуының әртүрлі жастағы бұзаулардың өсіп даму функциясына әсерін зерттеу. Бесінші, гепатициалық стафилококкалық қан сарысуының респираторлық ауруларына қарсы фармакотерапевтік әсерін анықтау және соңғы гепатициалық стафилококкалық қан сарысуының экономикалық тиімділігін анықтау. Осы зерттеулерімізді жүргізу барысын біз клиникалық ветеринариялық медицина кафедрасының зертханасында, қосымша сұңға және сана медициналық компаниялардың клиникалық диагностикалық зертханаларында және де Ошто қаласының Барнаул Мазур университетіндегі ветеринариялық медицина зертханасында жүргізген болатынбыз. Ал өндірістік тәжірибе жұмыстары біз Алматы облысы Панфилов ауданына қарасты Тойба ғарып жеке шаруа қожалығы, Жамбыл облысына Байзақ ауданына қарасты Айт жеке шаруа қожалығында, Ақтөбе облысы Қобда ауданына қарасты Берік шаруа қожалығында және де Алматы облысы Жамбыл ауданына қарасты Үміт шаруа қожалықтарында жүргізді. Енді біз зерттеулерімізге басында антиген ретінде гипофизді алғандықтан гипофизге жалпы тоқталып өтуге рұқсат етіңіздер. Гипофизден отырғанымыз бас сүйектің сынаша сүйегінің түрегершілік сайында орналасқан, аралық миінен өзекше арқылы жалғасқан безді мидың бөлімі болып саналады. Ол үш бөлімнен тұрады: ортаңғы және алдыңғы, ортаңғы және артқы. Және де ол гипофиз 25 түрлі гормон бөлінеді, оның жетеуі толық зерттелінген. Осы зерттеулерге сай біз өзіміздің алдымызға қойған мақсаттардың келесі біреуі ол гепатициалық стафилококкалық қан сарысуының фармакологиялық қасиетін анықтау. Бұл зерттеу жүргізу барысында біз
алдымызға бірнеше міндет мақсат қойдық, яғни бұл мақсаттар үшін ГЦС препаратының жүректің жүйке амплитудасына сәйкес зерттеу, ГЦС препаратының жүрек жұмысына сәйкес зерттеу және де ГЦС препаратының қан тамырларының өткізгіштігіне әсерін зерттеу. Бұл зерттеулерді жүргізу үшін біз осы гепатизарлық цитотоксикалық қан сарысуының әртүрлі концентрациясын пайдаландық, яғни ол бірдің 200-ге қатынасынан бірдің 10 мыңға дейінгі қатынасын пайдаландық. Мұнда біз зерттеу нәтижелеріне қарайтын болсақ, ГЦС препараты бірдің 1000, 5000 және 2000 қатынасында жаңағы штрауба әдісі бойынша бөліп алған бақа жүрегіне белсендіріп әсер ететінін анықтадық. Және де жүректің жүйке амплитудасына жаңағы зерттеу барысында ЭКГ-ның нәтижелері бойынша ГЦС препаратының ең аз концентрациясы 0,5 миллиграмм килограмм мөлшері жүрек жұмысына қуаттандырып әсер ететінін анықтадық. Ал капиллярлар эндотелий қабаттарына келетін болсақ, ГЦС препараттары оны еріктендіруші, қатайтып әсер етуші екендігін анықтады. Қорытындылай келгенде, фармакологиялық тұрғыдан жүргізілген зерттеулердің нәтижесі гепатизарлық цитотоксикалық қан сарысуының жалпы қуаттандырғыш әсерге ие екендігін дәлелдеді. Келесі организмнің резистенттілігі ол қоршаған ортаның түрлі әсерлеріне бейімделуі, яғни қарсы төзімділігі. Осы резистенттілікке әсерін ГЦС препаратымызды біз екі түрлі тәсіл арқылы жүргіздік. Зерттеу жұмыстарын ол қысқа мерзімді тәжірибе қою әдісі және ұзақ мерзімді. Қысқа мерзімдіні басқалай біз теріге тікелей сынама қою деп атадық. Мұнда біз тәжірибе және бақылау тобы ретінде 10 басынан біз оларды таңдап алдық. Олар аналық бойынша ұсталынуы және күтімі бірдей болды. Және де бұлардың төртеуіне біз гепатизарлық цитотоксикалық қан сарысуының төрт түрлі концентрациясын ектік, ал бақылау тобы ретінде біреуін алып қойдық. Яғни мұнда біз тері астына енгізгенге дейінгі тері қалыңдығын өлшеп алып, енгізгеннен кейінгі 24 сағаттан соң қайтадан тері қалыңдығын өлшедік. Нәтижесінде қорытындылай келе біз тері қабатының қалыңдауы біздің зерттеулеріміз бойынша 0,1 грамм миллилитр куб мөлшердегі мөлшері, яғни тері қалыңдығын 3,5 миллиметрге қалыңдатқандығын байқадық. Яғни мұнда біз оңтайлы мөлшер 0,1 миллилитр куб деп есептедік. Ал ұзақ мерзімді тәжірибе қою барысында біз дәп сол сияқты тәжірибе және бақылау тобын пайдаланған болатынбыз. Тек мұнда біз тәжірибе тобына ГЦС препаратын енгіздік, бақылау тобына біз нәтижелі қан сарысу көрдік. Және де біз екпенге дейінгі мұндағы біздің зерттеу мақсатымыз бұзауларға жаңағы ГЦС препаратын еркеннен кейінгі салмақ қосуын анықтау, қандай дәрежеде салмақ қосылды. Яғни ол үшін біз еркенге дейінгі мөлшерді жаңағы килограмм мөлшеп алып, одан кейінгі 10, 20 және 33 тәуліктердегі салмақтарын мөлшеп қорытындылай келгенде бұл жерде де біз 0,1 миллилитр куб мөлшерде салмақ қосу дәрежесі ең жоғарғы көрсеткіш 900, тәуліктік салмақ қосу 900 граммға жетсе, ал орташа абсолюттік салмақ қосу 0,1 миллилитр кубте 27 килограммға жеткенін көрдік. Яғни оптималды доза ретінде біз 0,1 миллилитр кубты таңдап алдық. Яғни зерттеулер бойынша. Келесі біз келесі жаңа оңтайлы мөлшерін анықтауды айттық. Енді зерттеулеріміздің келесі мақсаты бойынша біз ГЦС препаратының морфологиялық көрсеткіштерінің динамикасына әсерін зерттеу. Біз білетіндей организмнің иммундық жағдайын анықтау барысында біз қан көрсеткіштеріне жеке тоқталып өтеміз. Ол біздің иммундық жағдайды суреттеп беретін бір көрсеткіштің бірі болып саналады. Мұнда да біз тәжірибе және бақылау тобының ретінде 10 басты бұзаулардан бөліп алдық. Олардың барлық ұсталу дәрежесі бірдей. Және де бұнда біз еккенге дейінгі фондық дәрежеде және еккеннен кейін 4 рет қан сынамасын алдық, яғни 7-ші, 14-ші, 21-ші, 28-ші тәуліктерде. Қан сынамалардың нәтижелері бойынша алдыларыңызда қанның қызылтушасы эритроциттердің динамикасына әсерін қарасаңыздар, бақылау тобымен салыстырғанда тәжірибе тобында зерттеудің 14-ші, 21-ші, 28-ші тәуліктерінде ол
жеті бұтынуына 4, 8 бұтынуына 2, және 8 миллион гидролитрге тең екендігін көріп отырсыздар. Ал келесі қанның артушасы лейкоциттердің динамикасына әсері. Мұнда да бақылау тобымен салыстырғанда тәжірибе тобында зерттеудің 21-30 күндері, яғни 3.1 және 3000 микролитрге көтерілгендігін анықтады. Ал келесі жаңағы оттегін тасымалдаушы гемоглобин динамикасына әсері. Мұнда да бақылау тобынан тәжірибе тобының көрсеткіші жоғарылаған, яғни ол зерттеудің 21-ші күні 162 көрсеткіште, яғни көтерілгенін байқады. Келесі қанның иммундық жағдайын, яғни жануардың иммундық жағдайын анықтау көрсеткіштерінің келесі біреуі ол апоз фракциясы мен жалпы апоз анықтау. Мұнда да біз бақылау және тәжірибе тобын құру арқылы қан сынамаларын 5 рет алып, фондық көрсеткіш ретінде және де 7-14-21-33 күндері. Мұнда да біз қанның жалпы белоктың жаңа компоненттер ретінде альбумин, глобулин және глобулиндердің альфа, бета, гамма кластарын зерттедік. Зерттеу барысында біз тәжірибе тобымен бақылау тобын салыстырған кезде тәжірибе тобында зерттеудің 21-ші күні шарттаушы үйіне жеткенін көреміз. 35.19 грамм литріне жеткен, яғни бұл CS препаратының әсерінен. Ал келесі гамма глобулиндердің динамикасына қарайтын болсаңыздар да тәжірибе тобы көрсеткіштері айтарлықтай көтерілмеген, бақылау тобының. Ал тәжірибе тобында ол зерттеудің 14-ші күні 21.16 грамм литрға көтерілгендігін айқындады. Зерттеудің келесі мақсаты бізде қанның гуморальдық көрсеткіштерінің динамикасына әсерін зерттеу. Мұнда табиғи иммунитет өзі қоршаған және гуморальды факторлардың бірлесіп қоршаған ортаның қолайсыз әсерінен сақтау болып келеді қызметі. Гуморальды иммунитеттің үшін бірі ол элизоцим, мурамидаза, яғни элизоцимді белсенділік мұнда анықтады, бактериоцитті белсенділікті анықтады және комплементті белсенділікті анықтады. Зерттеу нәтижелеріне көз салсақ, бізде элизоцимді белсенділіктің динамикасы зерттеу барысында бақылау тобымен салыстырғанда тәжірибе тобында зерттеудің 21-ші тәулігінде ол 61.5% көтерілгендігін анықтадық. Келесі бактериоцитті белсенділік динамикасына әсерін қарасақ, мұнда да бақылау тобымен салыстырғанда тәжірибе тобында зерттеудің 21-28 тәуліктерінде ол 44.1 және 43.19 пайызға жоғарылағанын байқады. Ал комплимент белсенділікке келетін болсақ, мұнда да зерттеу барысында бақылау тобымен салыстырғанда тәжірибе тобында зерттеудің 21-ші тәулігінде 19.8% көтерілген шарттау шегін байқаймыз. Келесі осы гуморальды иммунитеттің фактордың өлшем бірлігі ретінде иммуноглобулиндерді алуға болады. Бұның да көрсеткіші бізге резистенттілікті анықтауға үлкен көмек көрсетті. Яғни иммуноглобулиндердің М, G және R кодтарына біз зерттеу жүргіздік. Бұнда да бақылау және тәжірибе тобында салыстырмалы түрде зерттеулер жүргізген болатынбыз. Мұнда біз гепатиттарлық статусқа қарсы арасында 5-7 күн салу арқылы 2 рет егіп, 5 рет қан сынамасын алдық, яғни фондық көрсеткіш ретінде екенге дейінгі және 7-14-21 және 28-ші күндері. Зерттеу нәтижелеріне қарайтын болсаңыздар, иммуноглобулин G динамикасының әсерінде мұнда зерттеудің 14-21 тәуліктерінде көрсеткіш 21.1-21.18 миллиграмм миллилитрге жоғарылағанын байқаймыз. Ал иммуноглобулин M және A иммуноглобулиндерінің динамикасы мұнда да бақылау тобы айтарлықтай өзгерістерге ұшырамады. Тәжірибе тобында көрсеткіштер зерттеудің 14-21-28 тәуліктерінде тәжірибе тобында 1.194 иммуноглобулин M көрсеткіші жоғарыласа, иммуноглобулин A көрсеткіші зерттеудің 21-ші тәулігінде 0.164-ке көтерілгендігін байқаймыз. Келесі иммунитеттің торшалық факторларына келейік. Мұнда да біз лейкоциттердің фагоцитарлық белсенділігін анықтадық. Фагоцитоз процесі бізде қоршаған ортаның зиянды әсерлеріне бірінші тостауы болып саналады. Мұнда біз фагоцитарлық индекс, фагоцитарлық саны және фагоцитарлық сыйымдылығын анықтаған болатынбыз. Зерттеу барысында біз мұнда екі әртүрлі жастар
Я не знаю, что это было. Мы с ним поговорим.
Видно, да? Видно, да? Василия Ивановна, мне хочется задать несколько вопросов, потому что мы были на вашей предзащите, и я хотела бы ряд вопросов задать. Бірінші сұрағым препараттың экономикалық тиімділігін анықталдым екен. Бірінші сұрақ, препараттың экономикалық тиімділігі анықталдым екен. Жазып алыңыз. Препараттың экономикалық тиімділігі анықталдым екен. Екінші, препараттың белсенділігін қалай анықталдыңыз? Препараттың белсенділігін қалай анықталдыңыз? Енді қандай себептермен сіз осы препаратты кешендеген құрамында пайдаландыңыз? Не себеп болды оған? Не себептен осы препаратты кешендеген құрамында пайдаландыңыз? Оша қанда вы используете его как лекарственный препарат, вот почему? На каком основании? Не себепті? Үш сұрақ осындай. Препараты экономикалық тиімділігі анықталды ма? Я біз препараты экономикалық тиімділігін анықтадық, яғни оны анықтау жүйелері ветеринариялық шараларды есептеу әдісінің нұсқасына сүйену арқылы жасалынды. Оның авторлары Ахмет Садықов және Хусаинов. Экономикалық тиімділікке келетін болсақ, мұнда біз жалпы экономикалық тиімділікті анықтау барысында біз жалпы жануарлар төлдерді аман сақтап қалу экономикалық тиімділігін, одан кейін аурудан сақтау экономикалық тиімділігін, оларды жалпы емдеуге кеткен шығындардың экономикалық тиімділігін анықтау барысында біз жалпы емделген бұзаулардың жалпы теңгемен шаққанда 697 теңгеге шақты. Ал бір басқа келетін болса, экономикалық тиімділік 5 теңге 31 тиынға келді. Екінші сұрағымыз бойынша ГЦС препаратының, яғни препараттың белсенділігін анықтадыңыз ба? Иә, препараттың белсенділігін біз анықтадық, яғни оны комплимент байланыстыру реакциясы арқылы анықтадық. Комплимент байланыстыру реакциясына қажетті компоненттер ол қойдың нитраты, гемолитикалық қан сарысуы, физиологиялық ерітінді инактивацияланған ГЦС препараты және ГЦС препаратының антигеннің сүзіндісін пайдаландық 20% сүзіндісін. Және де титрлеу арқылы біз комплимент титрация жасау арқылы көрсеткіш белсенділік бірде 100-ден кем болмаса, біз оны белсенді деп жабы алдық. Үшінші сұрағымыз бойынша кешенділген құрамында пайдалану. Гипофизарлық цитотоксикалық қан сарысуын біз мақсатымыз, алдымызға қойған мақсат ол иммундық жағдайына әсері, яғни иммунитетке көтеру жағы цитотоксин ретінде алғандықтан, біз оны тек кешенділген құрамында ғана қолданыла алдық. Жалпы өздігінен емдік препарат болып саналмайды. Кешенді ем құрамында пайдаланып, біз емделу уақытын қысқарттық, және де созымалы түрге ауысу дәрежесін қысқарттық, және де емделу барысын жеңілдеттік. Сол біздің зерттеулеріміздің мақсатына кірді, міндетіне кірді. Олайын жаңыз тұрғанына қанағаттандыңыз ба? Қанағаттандың мынадай сұрақ, қандай топқа кіреді бұл препарат? Қандай топтарға кіреді? Иммуностимулятор. Енді қазіргі кезде ана сіз фармакопеяға кіргізесіз ба, қандай не кіргізбейсіз ба, бұл бады дейді ғой, биологический актив меді бар тұрма, сол сұраққа маған қызық болып тұр. Қандай топтап керек? Иммуносимулятор, яғни жануардың иммундық дәрежесін көтеру мақсатында біз оқу жағы барысына актілерді алып енгіздік, оқу барысына енгіздік. Және пайдалан қазір шаруа біз жүрген шаруашылықтар пайдалануда. Иммуностимулятор. Иммуностимулятор, да? Да. Рахмет. Қанағаттандым. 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 Қанағаттандым.
komiser. Я говорю,
Зерттелмеген бір гормондарды тауып, арасында
соны идентификациясын жаса, сол гормондорду жеке синтез жасаган дүрүс эмес деген мында соны. Одан кийин мынакта жооп комментарий. Комментарийге жооп берем десең, жооп бере салам өзүңө. Одан кийин сындоо цитотоксикалык деп өзүңүз айтып атасыз го э. Колдогон әдистериңиз баарылык жалпы классикалык түрдө дурус, бирок дегенмен эми цитотоксикалык деген соң энди гуморалдык жана торшалык иммунитетти дурус казирги заманауи тасилдер менен аныктоо тийиш деп ойлойм. Мисалы эгер гуморалдык дейбиз го, неге мына тегелдерлер мисалы CD4, CD8 клеткаларды мисалы белсенді тексергенбиз э. Неге цитокиндердин концентрациясын көрмөдүңүз деп ал мындай зерттөөлөр менин оюмча көбүрөөктөн информация берет сизге. Жана бул макала жана бул натыйжелер жакшы макала чыгарууга мисалы септ тийгизет. Сого байланыштуу тагы бир сурак. Мына жерде кандай макаланы чыкты? Жана кандай журналда жана сол журналдын концептив айтышы болгон сого байланыштуу мындай жооп берүү болот. Рахмет. Рахмет. Бірінші сұрағыңыз бойынша процесс препаратын алу технологиясы жайында сұрадыңыз. Мұнда біз кафедра зертханасында, яғни клиникалық ветеринария кафедра зертханасында алғаш рет алғандықтан біз және де менің жетекшім ол кезде бізде Айбек мырза, Утянов Айбек мырза Алиевич бар, оған үлкен алғыс айтамын. Сол кісі барлығымыз бірлесіп осындай шешімге келген болатынбыз. Алғаш рет алғандықтан олар үйреншікті тәсіл бойынша пайдалану керек деп мысалы бірлесіп жасадық. Ал сол технологиямен процесс препаратын алдық. Және де екі сұрағымыз бойынша қаншалықты алған өнім біркелкі болды дейсіз. Әрине біздің өнімдеріміздің ішінде оны алты айда мысалы оны әркез белсенділікке тексеріп тұру қажет. Иә бізде түрлі жағдайлар болды, яғни белсенділігі төмен болды. Немесе құдетті орталарда өсімділер өсті, ондай жағдайлар кездесті дегенмен біздің антиген ретінде алып отырған гипофизімізді әркесе алып қайта жасауға мүмкіншілігіміз болды. Және де үшінші сіз мына берген ұсынысыңызға өте келісем. Болашақта бізде негізі Утянов Айбек Мырзалиевичтің де ондай ойы болған. Бір гормонды бөліп алып, соны от и до демекші басынан аяғына дейін зерттеу ол кісінің ойы болған ондай. Оған келсем, алла бұйыртса болашақта зерттеулерімізде осындай жұмыстарды жазу арқылы бірнеше мақала және осындай зерттеу нәтижелер шығады деген ойдамын. Ал мақалама келетін болсақ, бұл фармацевтикалық журналда жарияланды. Мұнда біз морфологиялық көрсеткіштері дейтін бойынша шығардық, процентик 27%. Рахмет. Мұнша жеткілікті ма сұрақ? Ой, настаивающих нету. Сұрақ түрмей кеңесшісі, дегенайымдарын жоқ, Заманбек Күрді Ажылбайынан кеңесшісі. Сетотоксин деген термин ол қалып қойған.
Ну, сегодня как-то.
сүйтем.
Сіздің берген
кемшіліктеріңіз бен ескертпелеріңізге үлкен рахмет. Мен олармен толық келсем. Олардың барлығы, осы кемшіліктердің барлығы жойылды. Және болашақта зерттеу жұмыстарында бұндай кемшіліктер жіберілуге тырысамын. Сөз беремін. Рахмет. Осы жол, мне хотелось бы отметить работу Анселя Ильхановны. Дело в том, что я полностью сидела на ее предзащите, и мне было очень приятно видеть, что наши докторанты очень с вниманием и с большой ответственностью относятся к тем замечаниям, которые были во время предзащиты. Прошло почти более 8 месяцев со дня предзащиты, и Анселя Ильхановна многие вопросы дополнила и исследование своей полностью раскрыла, и это видно было по тем таблицам, которые были конкретными, четкими, и при, даже вот при дистанционном онлайн-защите мы это увидели. Но хотелось бы сказать, что очень приятно увидеть преемственность работ именно начатых на этой кафедре клинической диагностики, так как вы знаете, что Тагир Мамашкусай Интеграз Арамсгавжов, Альбер Арамсган, Джун Кукпилежаткан, Нурбек Жалтаевич, собственно, уж сын, а она уже получается внучка. То есть работы продолжаются, и это очень приятно видеть. Видеть то, что с такой большой любовью на сегодняшний день хотелось бы отметить работу зарубежного руководителя, профессора Перемислава Собиха, доктора ветеринарных наук и профессора Варминско-Мазурского университета, страна Польша. Огромное вам спасибо за то, что вы выделили такое большое время и сегодня с такой большой любовью отнестись к нашим докторантам Казахского национального аграрного университета. Такая оценка с вашей стороны. Этот университет я лично посещала 2 раза благодаря профессору Бажени. И наши отношения с Польшей установились благодаря вашему университету. Хотелось бы отметить, что, отвечая на все вопросы, именно Анфира Альфановна показала большую, значит, такую корректную работу. И самое главное, все ее публикации соответствуют на сегодня всем требованиям, которые составляют перед нашими докторантами. И очень приятно, что все докторанты сейчас онлайн тоже сидят и слушают. И в дальнейшем хотелось бы отметить, что в связи с пандемией, с коронавирусом, мы все переживали, как будут проходить эти онлайн-конференции. Казахский национальный аграрный университет показывает пример, как можно спокойно, находясь на расстоянии Польши и Казахстане, работать в таком режиме. Спасибо большое. Спасибо за работу. Ну что, можно? Пожалуйста. Менде бірет сұрақ болған еді, өйткені өздерің енді білесіздер, менің кандидаттық диссертациям бар, дәл осы бағытпен байланысты. Бірақ енді әрсенге отырып қоя алмадым, уақытында мың микрофон. Жалпы соңғы уақытта зерттеушілердің назарына әсіресе жаңағы биостимуляторлармен жұмыс істейтін ғалымдардың ол назарында адамдар мен жануарлардың ағзаларынан алынған көптеген жаңағы аса кетіпті көп көңіл бөлді. Ол бүгінгі көңіл бөлі ол түсінікті, өйткені бұл препараттар көп жағдайда антибиотик, антибактериялық жалпы препараттарға альтернатива ретінде қолдануда мүмкін. Жалпы ол антибиотиктерді пайдалану сәл азаяды. Ол болашақта мысалы алған өнімнің сапасына, қауіпсіздігіне үлкен әсер етеді. Сондықтан да ветеринарияда өзіміз білесіздер. Плацентин, хлорамфеникол, плацентол, біздің университетте жасалған мысалы мына химиялық препараттар пиретная цитотоксическая сыворотка, пневмотропная цитотоксическая сыворотка, кератотропная цитотоксическая сыворотка. Вот уақытында осы қан сарысуларды пайдаланып үлкен жоба орындалған. Жалпы осы Алматы облысы
арасында көптеген шаруашылықтардан жануарлардың әсіресе көздің ауруларын алдын алу және де мына биотехнология воспроизводство деймін осы салада көптеген жаңағы нәтиже алып сол жобаға мен қатысқан және де оның жаңағы болашағы бүгінгі таңда ну я хочу сказать что незаслуженно немножко отошел на второй план және де мына қайсар қазбаевтың қойған сұрағында да несі бар мына дұрыс келтірген бағыты бар өйткені бұл препараттарды стандарттау өте қиын ең болмаса ол жаңағы мына құрамындағы белоктың өзгеру міндетті түрде анықтап тұру керек өйткені осыған байланысты алдын нәтижеде толық соған сәйкес келеді одан кейін бұл қансарсуларды көп жағдайда мына ауыр қасылған жануарларды және де өсуін тездету бордақылау кезінде содан кейін мына созылып өтетін ауруларда өте жақсы нәтиже көрсетілген сондықтан да бұл жаңағы тақырыпты осы салада көптеген жаңағы диссертациялар қорғалса да бүгінгі таңда өте қажетті және де керекті зерттеу деп мен санаймын бірақ бұл екі зерттеудің бір шегі бар өйткені мен сұрақ қояйын дегенім мына цитотоксикалық қансарысудың жаңағы оптималды дозасын анықтау өйткені дозасын мен өзімнің зерттеу нәтижелері бойынша зерттеудің дозасы жаңағы мына қансарысудың дозасы керекті мөлшерден асып кетсе ол жаңағы кері әсер етеді сондықтан да бүгінгі таңда мен бұл актуалды тақырып және де оны ары қарай фосдоговорный шаруашылықпен келісімшарт бойынша жұмыс істеп тақырыпты мүдделі ары қарай жалғастырып және де шаруашылықтарға енгізу керек жалпы әсерге келетін болсам әсер негізі ол менің студенттім ұлтты жаңағы сабақ жүргізген кезде бірінші қатарда ылди алдында отыратын мына сол уақытта өзінің жаңағы мына ғалымға деген көзқарасын және де өзінің жаңағы іздену қабілетін жоғарылатып келе жатқан бірінші жаңағы мына магистрант қазір міне докторант сондықтан да бұл тақырыпты әрі қарай жалғастырып және де міне Лопарников Геннадий Иванович содан кейін Мураинов Карим Хантаевтан Утянов Алибек Мырзадамирович міне әселдің ұстазы Нұрбек Жолтаев бастаған жаңағы осы тақырыпты әрі қарай жалғастырып тек қана лабораторияда емес бұл тақырыппен тікелей шаруашылықта жұмыс істеу керек шаруашылыққа көмек көрсетуде бұл маңызы өте жоғары өте рахмет сондықтан да бұл тақырыпты мен санаймын өте актуалды және де әсел өзінің жаңағы мына доктор пиджи ветеринария медицина саласы бойынша осы атаққа лайық деп санаймын рахмет рахмет жұма мұсабековнамен таңдаймын қайырлы күн мынадан қол көтеріп отыр давайте послушаем представителя агротехнического университета Сакена Сейфуллина профессора Балчинова Юрия Александровича пожалуйста слышно меня слышно Диссертация защищены, я считаю, на актуальной теме сегодняшней. Очень приятно слушать. Теми нам нужны для производства. Считаю претендентов на PhD-докторы достойными. Есть, конечно, замечания по работам, если можно сказать, я вкратце скажу. Эти, конечно, замечания не умаляют все достоинства и все прелести этих работ, но, тем не менее, нужно обращать внимание на используемые литературные источники, как-то нужно больше новых источников, и хотя бы 5 лет. Очень много старых использовано. И статобработка вот у Василия Александровны статобработка хорошо проработана.
В общем, все как будто интересные. Спасибо. Все, что обсуждается, в общем, на высоком уровне. Слово представляет секунду. Заключите слово. Диссертация от кинестерологии, мужчины, женщины, жительшины, мультиоджетающие, женщины, Вениславов Совет, профессор. Менеке сіздерге алысын өлкірін келеді. Ең бірінші орында қазір Айлытян Палек Бұдавеличтің жерде еңгер өте көп. Ол күші 2015 жылдан бастап мені өзінің қалетісіне қосып, шаруа жұрттарға зерте жұмыстарына бірге алып жүрді. Ол күшінің еңбегі өте зор. Оны айтып жеткізу мүмкін емес. Егер ол күші жанымызда болса, мен ойлаймын, бұдан да керемет жаңа. Ол кісі нуклеотидтер ішінде жетекшісі болған кезінде, сол себепті егер ол кісі болған болса, біз бұдан да керемет шығарым едік деген ойдамыз. Дегенмен нуклеотидтер ішінде өте үлкен рахмет, басын ием, алғысын айтамын және де барлықтарыңызға уақыттарыңызды бөліп, осы жұмысыма мән беріп қарағандарыңызға алғысын айтамын. Алғыс айтамын. Мы привет пишем это. Сейчас я вам голос пишем. Висит комиссия с правом сайлов Дегеря, почему мы сгорем. Вам дайте слово. Бугун мы в это... Гарса Хатсилот Хан Жулан, Адам Рамахаметов. Комиссия коллектив Тегеря. Чем? Сосын Айсар Казбаевич Патрамызды. Енді басқанымды. Сосын Сарбаевич Дегеря Казбаевич. Осы үшеуі? Давай, дауыс берейік осы. Утверждаем состав комиссии. Значит, Жұманов, Адам Жұмағанетович, Жұдабанов, Айсар Казбаевич, Сарбаев, Динара Мангелдинова. Все, утверждается узнать, поддержавший нет. Пожалуйста. А вот комитет офицер, Совет Кунжинского страны. Жасын Новтың әтешесін. Айтым үшін сөз есеп комиссиясы төрағасына профессор Жұбанов Бардан Нұрмұхамед қолына беріледі. Құрметті кеңес төрағасы, құрметті мектеп ұйымдарының диссертация кеңес сайланған есеп комиссиясының мәжілісінің номер 9 хаттамасы 8-ші шілде 2020 жыл. Аталған комиссия құрамы Жұбанов, Табынов, Сарбаева. Комиссия Жұлгелдиева Айырсақызына 6D120-100 ветеринарлық медицина мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін алу үшін дайындалған диссертация бойынша дауыс беру кезіндегі дауысының санау үшін құрылған. Диссертация кеңесінің бекітілген құрамы 21 адам. Мәжілісте қатысқан 17 адам. Сала бойынша 12 адам. Таратылған бюллетен 17, таратылмаған бюллетен 4. Ортадан шыққан бюллетен 17. Өзелдей Василий Айтқанына 6D120-100 ветеринарлық медицина мамандығы философия докторы PhD дәрежесіне беру туралы өтініш жасау мәселесі бойынша дауыс беру нәтижесі графтап 17, қарсы жоқ, жарамсыз бюллетен жоқ. Қорғау бағасы 92.4, әттік А минус, балмен 92.4, дәстүрлі 5. Есеп комиссия төрағасы Мардан Жұбанов, мүшелері Табынов Айсар Қазбайұлы, Бенет Сәрбаева Динара. Есеп комиссиясының хаттамасын бекіту үшін ашық дауыс беріледі. Қолды біріңіз. Протокол. Четкий комиссия утверждается. Против поддержавших нет, единогласно. Жұмысымызды жалғастырамыз.
Это 10% из проектного фонда «Жобас-Пафлайн». Классификационные требования 10% 14 недель. 10% количественный сипатор ПТЕГ. Слышно? Нет, нет. 10% количественный джанал ПТЕГ. Джанал Денгей Хача. Егде бірді? Егде бірді. Егде бірді. 10% количественный құндылығы. Егде бірді. Штөбі жоғары. 4-ші. 10% тақырамының жоспарлы зерттілдермен байланысы. 10-ші. 4-2. 5-ші. Диссертацияның қолданылған маңызы бар нәтижелер ендіру. 5-2, да? 5-2. Сауал бенеке. Диссертацияның қолданылған маңызы бар нәтижелерін кеңнен қолданы жөнінде ұсыныстар. 6-1. 6-1 ма? Да. 6-1. Ал осыған дауыс берейік. Қарсы, алыс жоқ, бір ауыздан бекітілді. Толық қабылданды. Қорытындыны айтты. Қорытынды. Негізінде қалады. Қалады, негізінде қалады. Диссертациялық кеңесі шешті. Диссертациялық кеңес туралы ережеге сәйкес, диссертациялық кеңестің қорытындысы қабылдау. Диссертациялық кеңесте Жүргенева Әсет аяқтарының 120-120 медицинаның мамандығы бойынша гипофизарлық психотоксикалық қан сұрастығының бұзаулардың иммундық жағдайына және өсіп дамуына әсері ақырында көпшілік алдында диссертация қорғау негізінде орташа бағы 97.4 жарасы 5 деген бағамен диссертациялық жұмыс ветеринарлық медицина мамандығы бойынша философия үшін толтырап ғылыми дәрежесін алуды толықтай талаптарға сәйкес келеді. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің ғылыми дәрежелер беру ережесіне және қазақ ұлттық аграрлық университетінің диссертациялық кеңес туралы үлгі ережесіне сәйкес гипофизарлық цитотоксикалық қан сарысуының балалардың иммундық жағдайына және қызықтауының әсері диссертациялық жұмысы бойынша Жүргенбиева Әсет аяқтанқызына Д. 120-100 ветеринар медицина мамандығы бойынша философия докторы ғылыми дәрежесі